Алматы көшелеріндегі бейне бақылау камералары енді көліктегі мемлекеттік нөмірдің жалған екендігінде, әрі іздеудегі машинанда автоматты түрде анықтай алады. Камераларға қосылған жаңа жүйенің көмегі арқылы полицейлер 12 қылмысты ашқан. Қауіпсіздікті қамтамасыз ету үшін аулаларда да тағы автоматты сақшылар саны көбеймек. Әсем Астанбаева қаланың түрлі жеріне қойылған 150-ден астам камера арқылы қауіпсіздікті қадағалай тәулік бойы көзімей кезек жететін инспектордың айтуынша, тек бір өзі күніне 50-ден астам заңсыздықты анықтайды. Дәл қазір Райымбек даңғылы мен Пушкин көшелерінің қиылысында рұқсат етілмеген жерге тоқтаған көліктердің иелеріне айыппұл салу үшін шетінен тіркеп жатыр. Міне қазіргі сәтте мен мына нарушениені фиксировать етіп жатырмын. Осы бірінші знаққа апарамыз, кейін машинаның мемлекеттік номеріне апарамыз. Осылай күніне 50-ден астам нарушение жасап, арнайы программамен сақтап, оны папкаға жинап, біз адам полицияға жібереміз. Мынандай торговляларды да жібереміз. Тек камералар арқылы 200 мыңнан астам көліктің иесіне айыппұл салыныпты. Қаладағы көлікпен халық қозғалысы әрі көшелер мен ғимараттардың көбі дәл осы орталықта тәулік бойы бақыланады. Шұғыл қоңырауларға 14 инспектор жауап берсе, өзге қызметкерлер күдік тудырған жайттарды бірден назарға алып, жақын маңдағы патруль экипажына хабарлайды. Информационная система безопасности дорожного движения. Жолдағы қауіпсіздік жүйесін қадағалайтын 104 бекет бар. Негізі автожолдар мен көше қиылыстарына 650 камера орнатылған. Олар жол ережесін тіркесе, қазір автоматты түрде көліктің мемлекеттік нөмірін жалған екенін анықтай алады. Мемлекеттік нөмірдің сол көлікке тиесілі немесе жалған нөмір екенінде, болмаса қылмыстық жайтырға қатысы бар көліктердің нөмірі екенін де біле алады. Камералар арқылы жалған нөмірмен жүрген 12 оқиғаны анықтадық. Орын алған даулы оқиғалардың ақ-қарасын ажырату кезінде де дәл осы камералар пайдасын тигізіп келеді. Жыл басынан бері 5998 заң бұзушылықты ауладағы автоматты сақшылар ашқан. Жуырда ломбардтағы 95 миллион теңгенің затын үптеп кеткен қарақшыда ақыры осы жансыз күзетшілердің көмегімен қолға түсіпті. 120 мың бейне камералардың 95% жергілікті бюджеттен ешбір тиын шығармай тұрып жасалынып жатқан жұмыс еді. Жеке сектордегі жеке фирмалардың өкілдері мен көпқабатты үйлердің тұрғындарының арасында келіссөздер жүргізу арқылы араларында қауіпсіз аула атты бағдарлама аясында бейне камералар қойылды. 7 мыңнан астам аулалардың ішінде 45 мыңнан астам бейне камералар орнатылған. Тұрғындардың тыныштығын сақтап, қылмыстың азаюына тұрғын үй аулаларындағы бейне бақылауда үлкен септігін тигізіп келеді. Соңғы 5 айда 615 қылмыстық іс камералар арқылы ашылған. Жалпы қала көлемінде 119 мыңнан астам бейне бақылау бар болса, олардың 45 мыңы осы жедел орталыққа қосылған. Әмірболат Құсайын, Әсет Құндақбаев, Алматы телеарнасы.